7-20-25 бағдарламасы бойынша 18 миллиард теңгенің несиелері мақұлданды. Астана, Алматы мен Маңғыстау облысы қатысушылар саны жағынан көш басында тұр. Әсіресе 25 пен 40 жас аралығындағы қазақстандықтар бағдарлама аясында баспаналы болуға ниетті. Еліміз бойынша сұранысқа ие пәтер құны орта есеппен 12 миллион теңгенің шамасында. Еске салсақ, бағдарлама бойынша тек жаңа үйге несие беріледі. Дегенмен жауапты ұйым ипотекалық нарықты дамыту мақсатында ескі үйлерді несиелеу жайын қарастырып жатыр екен. Яғни бұдан былай баспана хит бағдарламасы жүзеге асырылады.